Мемлекет қолдауына қандай кәсіпорындар ілігеді? Үкімет миллиардерлерді қорғайды ма, әлде миллиондаған қазақстандықтың қамын жей ме? Бизнес пен халықты карантин зардабынан құтқару үшін қайтпек керек. Бүгінгі бриф түйін бағдарламасында осы тақырыпты тарқатамыз. Эфирде Нұриден Бидосов. Күтпеген және түсініксіз жаңалық. Дариға Назарбаеваның қызметтен кетуіне қатысты саясаттанушылар пікірі осындай. Дариға Назарбаева қайда кетті және оның орнына кім келеді? Сарапшылар бұл сұрақтарға болжам айтуға қиналды. Сондықтан көбі президенттің бұл шешіміне қатысты пікірді кейінге қалдырып отыр. Дегенмен, мемлекет басшысынан кейінгі елдегі нөмірі екінші адамның ойда жоқта қызметтен кетуі көпті ойға қалдырды. Данияр Ашымбаев экс-сенат спикері Нұр Отанға жетекшілік етуі мүмкін дейді, бірақ шанс болғанымен аз екенін айтады. Ал белгілі саясаттанушы Досым Сәтбаев бұл шешім элиталар арасындағы шиеленісті көрсететінін білдіреді дейді. Оған балама ретінде саяси перспективасы бар қандай қызмет ұсынуы мүмкін? Ол парламенттік сайлаумен байланысты болуы мүмкін. Қазір алып қашпа әңгіме тарамас үшін ақорда бұл шешімге қатысты жедел түсінік беруі тиіс. Мемлекеттік қолдауға іліккелі тұрған 361 кәсіпорынның дауы. Ұлттық экономика министрлігі ұсынған жүйе құраушы мекеме осынша, бірақ осы аптада депутаттар біраз кемшілікті бетке басты. Үкіметтің қолдауына ауыл шаруашылығы саласындағы ешбір кәсіпорын енбей қалған көрінеді. Халыққа аса қажетті тамақ, киім, гигиеналық заттар шығаратындар да тізімде жоқ болып шықты. Құрылыс материалдарын шығарушыларда реестрге енбей қалған. Депутаттар оларды министрлік қандай талап бойынша таңдалған білмей дал болды. Сондықтан реестр жобасын талқылаудан алып тастауды сұрады. Азат Перуашев әрбір аймақ үшін және әрбір сала үшін жеке жүйе құраушы кәсіпорындар болу керектігін айтты. Оның орнына ұлттық экономика министрлігі реестрге ұлттық компаниялар сондай ақ негізінен мемлекеттік сатып алулардан пайда тауып отырған кәсіпорындарды енгізген. Онсыз да бюджеттен қаржыландырып отырғандарға мемлекеттік жеңілдіктер беру қаншалықты нарыққа сай, одан да ашық бәсекелестікте жұмыс істеп жатқандарды қолдаған дұрыс болар. Ал мемлекеттік демеуге ие болған жүйе құраушы кәсіпорындардың міндеті қандай? Жұмыс орындарын сақтап қалу мен отандық тауарларды сатып алудан басқа пәтер, коммуналдық төлем, әуе билет тағы басқасының бағасын айтарлықтай төмендету керек. Осылай деген Азат Перуашев, мысалы, оған келіспейтін құрылыс компаниясын қолдағанша, ипотекасын төлей алмай отырғандардың қарызын субсидиялаған дұрыс дейді. Оның үстіне қазір дамыған мемлекеттердің өзі ірі корпорацияларды емес, орта топқа жататын, яғни қоғамның көп бөлігін құрайтын шағын және орта бизнесті қолдап жатыр. Сондықтан билік басындағылар мемлекет үшін ненің құнды екенін түсіну маңызды. Монополистерді қолдау қажет пе, әлде миллиондаған азаматты кедейліктен қорғау керек пе? Депутат қазір қоғам түбегейлі өзгергенін еске салды. Бірақ кейін Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының төрағасы үкімет министрлік ұсынған тізім бойынша емес, салалар бойынша шешім қабылдауы мүмкін екенін айтты. Миллиардердің Forbes-қа кіретін тізімін құрастырып, 361 мекемеге, компанияға біз бюджеттік көмек жасаймыз дегендей болжам бар, бірақ мен ойымша мұнда миллиардерді қолдамай, халықты қолдау керек. Сонда былайша айтқанда дағдарыста халық өзінің отбасын күн көру мүмкіншілігін табатын еді деп ойлаймын. Қазір приоритетте тұрған мәселе азық-түлік қауіпсіздігі. Дәл қазір агроөндірістік кешен экономика драйверіне айналуы тиіс. Елдегі азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ететін жер және мал шаруашылығымен айналысатын ірі орта шағын кәсіпорындар. Бірақ мұндағы проблемалар шаш етектен. Сондықтан агроөндірістік кешенді дамытуға көңіл аудару керек екенін сенат спикері қызметінен кетпей тұрып айтқан еді. Агроөндірістік кешенді дамытатын болсақ, біз бірінші кезекте өзіміздегі мынау азық-түлік тапшылығынан құтылудың, жалпы оған деген тәуелділіктің де жаңағыдай болдырмауының алдын алатын болсақ, жалпы екінші кезекте осы агроөнеркәсіп кешенінің экономиканың драйверіне айналуына септігін тигізетін жақсы факторлар бар. Ол бірінші кезекте біздің мынау
Қазақстанның территориясының үлкендігі, екіншіден жалпы осы біздің Қазақстанда шығарылатын ауыл шаруашылығы өнімдеріне деген мынау Қытайдан көршілес жаңағындай мынау Евразиялық экономикалық одаққа мүше елдерінен үлкен сұраныстың болуы, жалпы тәуелсіз мемлекеттер достығы елдерінің, яғни көршілес мемлекеттердің үлкен сұранысында біз осы бір жағымды фактор деп айта аламыз. Дәл қазір экономиканың барлық салалары мемлекет қолдауына зәру, тіпті халық та. Экономист Меруер Махмутова көп балалыларға бала басына өтемақы төлеу керек деп санайды. Өйткені біріне беріліп, екіншісінде бұйырмаған 42.500 теңге бүтін бір отбасына асырауға жетпейді. Қазақстандық бизнес 3,5 миллион адамға жұмыс беріп келді. Сарапшылар қазір халық жұмысынан айырылып қалмас үшін және олардың күн көрісін төмендеп кетпес үшін шағын және орта бизнесті мейлінше қолдау қажет деп санайды. Қазірден ақ микробизнестің 3-тен 1 бөлігі банкрот болады деген болжам бар. Өйткені карантинге қамалған жұрттың сатып алу қабілеті төмендеді. Ал шағын және орта бизнесті құтқару үшін жеңілдіктер қажет. Ол тізімді барлық бизнес үшін кеңейту керек. Еңбекақы қоры бойынша қолдау бизнес үшін ғана емес, қарапайым халыққа да пайдалы. Біз осы норманы қарап және барлық бизнесті жалақыдан ұсталатын салықтан жарты жылға босатуды сұраймыз. Қазір кейбірі 4, енді бірі 5 салық төлеп жүр. Жарты жылдан соң олардың жалақысынан бірыңғай төлем жүргізу керек. Ол еңбекақының 10%-нан аспауы тиіс деп ойлаймыз. Ол тізімді барлық бизнес үшін кеңейту керек. Еңбекақы қоры бойынша қолдау бизнес үшін ғана емес, қарапайым халыққа да пайдалы. Біз осы норманы қарап және барлық бизнесті жалақыдан ұсталатын салықтан жарты жылға босатуды сұраймыз. Қазір кейбірі 4, енді бірі 5 салық төлеп жүр. Жарты жылдан соң олардың жалақысынан бірыңғай төлем жүргізу керек. Ол еңбекақының 10%-нан аспауы тиіс деп ойлаймын. Екі жол бар. Бұл бір жағынан салықтарды төмендету, екінші жағынан бюджеттік шығысты ұлғайту. Салықты төмендету дегенде, енді менің ойымша орта және кіші бизнесқа өзі дағы 3 жылдың ішінде салық, корпоративтік салық алынбайды дегендей мәлімет болған. Бірақ менің ойымша мүддем осы 3 жылдың ішіне тіпті микробизнесті тікелей түгел бір басқа салықтың бәрінен дағы босату керек деп ойлаймын. Ол бюджетқа қатты шығын әкеле қоймайды, бірақ жалпы осы қарапайым халықты, отбасыларын жақсы қолдайды. Бұл дағы бюджеттік жалпы ішкі өнімге жеке отбасының жалпы халықтың шығысы өзінің үлесін қосар еді. Қазір мемлекет шағын және орта бизнесті қолдау үшін 8%-дық несие беріп жатыр, бірақ кемі 50 миллион болуы тиіс. Мамандар оның көлемін азайтуды ұсынады. Депутат Аманжан Жамалов базалық мөлшерлемені азайтпаса болмайды дейді. Ол несие мөлшерлемесін анықтап, валюта бағамына әсер етпегендіктен мәнін жоғалтты. Ал бюджеттің ақшасы санаулы кәсіпорынның асауына жарайтындықтан банктер бизнесті 3-4%-дық мөлшерлемемен несиелендіруі тиіс деп санайды. Осылайша үкімет пен ұлттық банктің инфляцияны ұстағанша экономиканы қаржыландыруға басымдық беру керек екенін түсінетін уақыты жетті деді. Төмендетуі мүмкін, себебі бұл енді өте жоғары пайыз, 9-25 қайтадан тіркеді, осы соңғы 27-ші күнге дейін. Бірақ менің ойымша бұл енді қаржыландыруға жол ашпайтындай өте жоғары пайыз. Әрине бізде экономикалық дамуды шектеп отырғаны ол банктердің қаржы саясаты, қаржы саясаты болғанда қаржыландыру саясаты деп айтар едім. Бізде мемлекет бағдарламалармен көп қаржы бөлініп жатыр, субсидия деп айтады, бірақ менің ойымша дәл сол субсидияның пайдасын көріп отырған банк секторы ғана, банк саласы ғана, бұл бизнестің өзі ол ақшаны көріп отырған жоқ. 6-7% болса, ол енді әрине бизнес дамытуға мүмкіншілік жол ашатын еді. Бізде инфляция мысалы былтырғы жылы 5% болды, бірақ ұлттық банктің ставкасы 9%-ден асып тұрды. Бұл әрине қаржыландыруға жол аша қоймайды. Елде 1 миллион 250 мың бизнес субъектісінің 1 миллионы карантин зардабын сезінді. 700 мыңы тоқтап қалды. 1,6 миллион адам ақысыз еңбек демалысына жіберілді. Мемлекеттік қолдаулардың жоғарғы дәрежеде көрсетілуіне қарамастан, мынау шағын және орта бизнес субъектілерінің 30%-ға жуығы жалпы банкрот болады деген болжам бар, әрине жағымсыз болжам.
Бұл жалпы әлемдегі бар тенденция, яғни мынау сұраныс пен ұсыныстың арасындағы баланстың жоғалуы, жалпы шекаралардың жабылуы, сосын сатып алу жаңағыдай қабілеттіліктердің төмендеуі, ол бірінші кезекте кәсіпкерлердің де жаңағыдай экономикалық қызметіне кері әсерін тигізеді. Яғни карантиннің кезінде жұмыссыз қалатын қазақстандықтардың саны мөлшермен 1,5 миллионға дейін жуықтайды деген болжам бар. Дегенмен үкімет пен ұлттық банк экономиканы қалпына келтіру жоспарын 11 маусымда ұсынуы тиіс. Онда зардап шеккен салаларды қолдау жолдары көрсетілмек. Президент экономика мен мемлекеттік басқару жүйесінің ауқымды, терең трансформациясын жүргізу міндеті тұрғанын айтты. Айтпағымыз осы. Амандықпен жүздескенше.